Сөз депутат Рахметова Әсем Қалашбайқызына беріледі. Рахмет, құрметті Мәулен Сағатханұлы, депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне арналады. Құрметті Олжас Абайұлы, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан халқына жолдауында азаматтардың құқығын қорғау мәселесіне ерекше назар аударды. Президент Қазақстан халқы үшін бүгінде интернет алаяқтық ең өзекті мәселенің біріне айналғанын, цифрлық технологиялардың дамуы осы бағытта қылмыстың да күрт өсуіне әкелгенін атап өтті. 2024 жылдың 8 айында республика бойынша 11.765 интернет алаяқтық фактісі тіркелген. Халық 21.6 миллиард теңгесін алаяқтарға беріп жіберген. Бұл ішкі істер органдарына арыз жазғандар бойынша ғана мәлімет. Елімізде талай жанның қаржысын түрлі жолмен алдап алып, сан соқтырғандарға қарсы шаралар жүргізілуде. Өткен сессияда азаматтардың қауіпсіздігі мен құқығын қамтамасыз етуге бағытталған бірқатар маңызды заңдар әзірленіп қабылданды. Ішкі істер министрлігінің Қазақтелеком акционерлік қоғамымен жүргізген өзара іс-қимылының нәтижесінде антифрод жүйесімен 1.9 миллионнан астам шетелдік алаяқтық қоңыраулар бұғатталған. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің ұялы байланыс операторларымен бірлесіп ауыстырылатын нөмірлерден 58 миллион шетелдік қоңырау тоқтатқан. Ұлттық банкпен бірлесіп антифрод орталықты құру арқылы шетелге кетіп қала жаздаған 395 миллион теңге бұғатталған. Қазақстанның Еуропа кеңесінің компьютерлік қылмыстар туралы конвенциясына қосылуы туралы мәселе шешіліп, тиісті шақыру алынды. Ол ратификацияланғаннан кейін Қазақстанның құқық қорғау органдары 72 елмен өзара іс-қимыл жасай алатын болады. Осы шараларға қарамастан алаяқтар күн сайын қарапайым халықты алдаудың сан түрін шығарып, жанды алқымнан алып тұр. WhatsApp мессенджерінің жәбірленушінің шотына зиянды сілтеме арқылы қол жеткізіп, пайдаланушының барлық контактілеріне ақша жіберуді сұрайтын хабарламалар жіберу, интернет сауда сайттарына жалған тауар қойып, сауда алушының ақшасын алдын ала алу сияқты алаяқтардың әрекеттері адамның әбден ығырын шығарды. WhatsApp мессенджері арқылы елге танымал лауазымды тұлғалар атынан қарыз сұрау, ұлттық қауіпсіздік, ішкі істер қызметкерлері болып қорқыту, ақша бопсалау үйреншікті әдіске айналды. Әлеуметтік инженерия мен жасанды интеллекті қолдана отырып, жасалған терең фейктер адамның түрі мен дауысында айнытпай салып, қаншама адамды қанға сатып жатыр. Сондықтан қоғамдық қауіпсіздікті нығайту үшін барлық деңгейдегі азаматтарды қорғауды қамтамасыз ете отырып, күрес әдістерін ғана емес, алдын ала алу шараларын күшейтуді, жаңа қауіп-қатерге назар аударуды және халықаралық ынтымақтастықты дамытуды жалғастыру қажет деп санаймыз. Бұл ретте кеше ғана президент жолдауда қаржылық және цифрлық сауаттылық негіздерін үйрететін білім бағдарламасын енгізу қажеттігін айтты. Құрметті Олжас Абайұлы, осы ретте алаяқтыққа қарсы жұмысты күшейту үшін біз келесі шараларды ұсынғымыз келеді. Бірінші, әлеуметтік желілер мен бақтың әлеуетін барынша пайдалану, алаяқтықтың жаңа схемаларын және олардан қалай қорғану керектігін көрсететін бейнероликтер мен подкасттар жасау. Екінші, әр аймақтағы белгілі адамдарды, блогерлерді, журналистерді, қоғам белсенділерін алаяқтық қаупі және интернеттегі сақтық қажеттілігі туралы ақпарат тарату үшін пайдалана отырып, нақты түсіндіру жұмыстарын ұйымдастыру. Үшінші, алаяқтық қоңыраулар мен хабарламаларды бұғаттау үшін антифрод жүйелерін енгізу аясын кеңейту, осы жүйелерге қосылатын байланыс операторларының санын көбейту. Төртінші, интернет алаяқтыққа әсіресе терең фейктер, жалған аккаунттар құру немесе фишингтік шабуылдар жасау сияқты жоғары технологияларды қолдану арқылы халықты алдағандарға жазаны қатайтуға қатысты заңнама бойынша ұсыныстар енгізу. Терең фейктер мен жасанды интеллектілік технологияларды қолдана отырып жасалатын қылмыстың алдын алу мақсатында оларды пайдалануды реттейтін заңнамалық бастамаларды әзірлеуді, сондай-ақ жалған деректерді анықтау, жасанды интеллект технологияларын қолдану арқылы жасалған мазмұнды сәйкестендіру тетіктерін пысықтау арқылы заңнамалық деңгейде нейрожелінің көмегімен жасалған контентті таңбалауды міндеттеуді. Шетелде отырып бізде халықты алдап жатқан алаяқтарды қолға түсіру үшін халықаралық ынтымақтастықтың әлеуетін пайдалану және азаматтар күдікті әрекеттер туралы хабарлай алатын және кеңес ала алатын арнайы сенім телефондары мен онлайн платформаларды әзірлеу. Бұл шаралар азаматтардың алаяқтықпен байланысты тәуекелдер арқылы хабарын арттырып қана қоймай, қылмыс жасау мүмкіндігін азайта отырып, қауіпсіз және қорғалған қылмыстық ортаны құруға мүмкіндік береді. Депутаттық сауалдың толық мәтіні сіздерге жазбаша түрде жіберіледі. Құрметпен депутаттар Ольга Перепечина, Әсем Рахметова. Рахмет.